Мекемелерде өндіріс көлемін төмендетпей, жұмысшыларды сақтап қалу басты міндет. Осы мақсатта қала әкімдігі облыстық кәсіподақ орталығы және Нектар өндірістік кооперативі арасында меморандумға қол қойылды. Жиын барысында компания басшысы өткен жылғы өндірістік бағдарламалар мен ұжымдық шарттың орындалуы туралы есеп берді. Айназ Нұрғазинаның өндірістік кооперативте құрылыс саласының шебері болып қызмет жасағанына биыл 5 жыл. Ақтөбе құрылыс монтаж колледжін осы мамандық бойынша тәмамдаған. Компания арқылы салынатын құрылыстарды қабылдау кезінде тексеріп алу шебердің міндеті. Бүгін ол жақсы көрсеткіштер үшін мереке қарсаңында алғыс хатпен марапатталды. Жұмысымыз қиын емес. Біздің маманым берген тапсырманым, жұмысшыларға түсіндіріп айтамыз да, берген тапсырманы қабылдаймыз, қараймыз, тексереміз. Мамандығым сондай. 2011-ден бастап жұмыс істеп жатырмын. Оқу бітіргеннен кейін сол 2011-де түстім, 2010-да бітіріп оқуды. Содан бері мен 5 жыл бойы жұмыс істеп жатырмын. Нектар өндірістік кооперативі 1994 жылы құрылды. Негізінен тұрғын үй және әлеуметтік нысандардың құрылысын жүргізеді. 400-ге жуық қызметкері бар компания 2016 жылы облыс орталығында 5 миллиард теңгенің құрылыс монтаж жұмыстарын орындады. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы бойынша көпқабатты үйлер мен балабақша салды. Биыл 5 тұрғын үй мен спорт кешенінің құрылысы жалғасуда. Мы в прошлом году сдали 5 домов, детский сад. Өткен жылы 5 тұрғын үй мен балабақшаны пайдалануға бердік. Құрылыстың жалпы көлемі 56 мың шаршы метрді құрайды. Жалпы біздің компания жұмыс істеген уақыт ішінде 3600 шаршы метр тұрғын үй құрылысын жүргізді. Алдағы уақытқа да жоспар көп. Жиын соңында еңбек құқығын қамтамасыз ету және жұмыс орындарының сақталуына қатысты қала әкімдігі, кәсіподақ және компания арасында меморандумға қол қойылды. Райгүл Жұбайқызы, Жанаділ Сағиев, Қазақстан, Ақтөбе.